Жалпы білім беру орта мектебі, 5 Б сынып, Қайрат Аюлы. Қараша, желтоқсан мен сол 1-2 ай. Қараша, желтоқсан мен сол 1-2 ай. Қыстың басы бір ерте, біреу жай. Ерте барсам, жерімді жеп қоямын деп, ықтырмамен күзеуде отырар бай. Кедейдің өзі жүрер малды бағып, отыруға отын жоқ үзбей жағып. Тоңған иін жылытып, тонын илеп, шекпен тігер қатыны бүрсең қағып. Жас балаға от та жоқ тұрған маздап, талтайып қақтана алмай өле жаздап. Кемпір шала бар болса қандай қиын, бір жағынан қысқанда жел де азынап. Кәрі қой ептеп сойған байдың үйі, қай жерінде кедейдің тұрсын киелі? Қара қидан ортаға ұрыспай берсе, о да қылған кедейдің үлкен сыйы. Қар жауса да тоңбайды бай баласы, үйі жылы, киіз тұтқам айналасы. Бай ұлына жалшылы жалынышты, ағып жүріп ойнатар көздің жасы.